Армысыздар, біздің сүйікті телекөрермендер, Тәлім ТВ арнасының дәл қазір теледидар алдында телміріп отырған асыларулары, отбасылары және біздің барша бүгінгі тақырыпқа сай ат салсамын деп отырған жандар. Біз тікелей эфирдеміз, сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Маржан Садуақасова. Бүгін бізде күшті тақырып, негізі бізде күнде күшті тақырып қой. Бүгін сәнді киіну қымбат па деген тақырыпты алып отырмыз арнайы. Мен ойымша қазір біраз қыздар бізге сұрақтарын жаудыратын шығар деген үміттемін. Дәл осы тақырыбымызға сай біз арнайы киім дизайнері Дәмиля Жұмабекті қонаққа шақырдыңыз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Және персоналды стилист Айдана Маратқызы. Қалдарыңыз қалай? Уалейкумассалам. Шүкір. Тамаша ақындап. Жақсы. Қобалжымаңыздар. Бір сағат көлемінде біздің уақытымыз бар. Осы тақырыпты талдап, жіктеп, біреуді киіндіріп, бір кісіні мүмкін стилін ауыстыруға да уақытымыз жетеді деген ойдамын. Сол себепті бүгінде мен қатты бір стиль қуалап емес, жай қарапайым болып киініп осы әдейі алдарыңызда отырмын. Бәлкім менен бір өзгеріс жасап көрерсіздер. Оны енді эфир барысында талқылай жатармыз, иә, сұрақ төңірегіне орай. Енді сәнді киіну қымбат па? Негізі неге бұлай алдық тақырыпты? Өйткені сәнді киіну десе, көп адамның түсінігінде қыздардың әсіресе, біз осында бір кішігірім сауалнама жүргіздік, сол жерде барлығы ойлайды екен, ол қымбат тұрады. Яғни, мысалға, мама мен жұмыс жасау үшін жаңа маманға ақша төлеймін, сосын киім алу керек, олар киімді қымбат жерден сатып алады, немесе дизайнерский жаңағыдай жеке бренд жаңа алатын болсақ, ол да қымбат деген сияқты, отандық өнім өз алдына қымбат бізде деген сияқты. Сол себепті бәрі тек базардан барып өзіне ұнаған ала салғанға ыңғайлы қарайды екен. Көбіне қарапайым жандар жалпы осы стильні жаңағыдай сәнді киінуді қымбат деп санайды екен. Енді мен ойлаймын, сіздер екеуіңіз қазір оны жоққа шығарасыздар деп. Иә, міндетті түрде. Иә. Және өзіміз сияқты қарапайым қазақтың қыздарына, әдемі қыздарына қол жетімді тұрғыда сәнді әдемі болып киінудің бір жолдарын, тәсілдерін, иә, мүмкіншіліктерін бір бөліссеңіздер, бәлкім Дәмиля Жұмабектің де киімдерінің арасында біз ойлағандай қатты қымбат емес шығар. Тәлім ТВ арнасының көрермендеріне жеңілдіктер бар шығар деген сияқты, соның бәрі қарастырып отырмын. Ал енді расымен осы қымбат па? Осы сұрақтың жауабынан бастайықшы, Дәмиля ханым. Енді өзім бастайын, ер құсат болсам. Өте бір ауқымды, өте көңілге жағымды тақырыптардың бірі меніңше. Енді кез келген қыз, қыз келіншек тойға болсын, күнделікті болсын, кешке болсын, кез келген жерге қыз болғаннан кейін әдемі болып, және ол екінші көйлек жаңағы барған жерде басқа келіншек кимес үшін ерекше бір тал киімді киіп барғысы келеді әрине. Оның ішінде өзіміз де бармыз, иә. Бірақ десек те, кез келген дизайнер, дизайнер деген жаңа стилист дизайнер, ана ата заманнан олар коллекция шығарған кезде өздерінің ішіндегі көңілген адамға деген енді бір нәрсеге ғашық болу арқылы жаңа киім топтамасын шығарады. Әрине ол сол автордың өзінің жүрегінен шыққан киім, ол бір ақтал, ол бір ақ экземплярда шығады, ол эксклюзив деп аталады, иә. Енді оны ол дизайнер бір ақ рет шығарады да, одан кейін оны енді шама жеткенше қалаларға, жаңа шетелдерге тарататын шығар, бірақ ол қолжетімді емес әрине. Кез келген қыз бала ол көйлекті алғысы келеді. Бірақ қазір мына Инстаграм желісі, мына әлеуметтік желі деген өте жақсы болды ғой, бір 10-15 жылдың көлемінде. Кез келген қыз келіншек үйде отырып, міндетті түрде сол дизайнердің киімін алғысы келсе қымбат болып тұрса, соны өзінің мысалы ателье ғып ашқан жаңағы көршіміз ауласында бар ғой, ана шалбар қайыратын деген сияқты тігінші қыздар істеп отыр ғой, соларға барып міне осындай көйлек тіккім келеді деп сол матада сол стильді көрсетіп арзан бағада тіктіруіне болады. Мысалы мен ойымша осы стильді оны кез келген тігінші тігіп бере алады деп ойлаймын, мен 100% соны көшірмесе де. Әрине ол ана итальянский матамен біздің өзімізде өндіріп жатқан матаға енді бағасы жер мен көктей, бағасы да жаңағы сапасы да әртүрлі болады. Бірақ кез келген қыз келіншек именно сол бір дизайнердің киімін кигісі келсе көшіріп соны тойға киіп баруға болады, ол бір варианты, иә. Екіншісі енді білмеймін, қазір міндетті түрде қазақша киіну немесе міндетті түрде бір стильді таңдау емес, қазір кэжуал стилі, жаңағы пре-да-парте күнделікті стильдер қазір осы соңғы мына пандемия, коронавирус дейміз, бәрі әсер етті ғой осы күнделікті өмірімізге. Сонда көптеген ерлер ғана емес, қыз келіншектер әсіресе деп айта аламын, жаңағы 3-4 баласы бар,
арбир, заманауи, джугрит, аняха, мняха, джанга садик не варат, джумс наварат, дигин сяхта, арбир, джугрит, поганагин, улкими, вити, колайл болгрик. Сосун, брайта гитетин, кизгирин, кизгинчик, узнан, фигура снагара, кибрю, трстрп кивала, кибрю, денис не жавстр, бол, джара сама, джара спайма. Ушизи айта гитетиным, инде... Жаңал ғашпай қойын, бірақ кез келген қызгенші 42-ші разын бергесе, ол 44 кейуі керек деп ойлайым. Өйткені дене мен матаның арасында, кейіп тұрған кейінің арасында кішкене ауа болу керек. Ол мата жаңағы мүмкін сіз кейіп тұрған күртешенің матасы жаңа терлететін, жаңа арзан мата шығар. Ол жабысып тұру болмау керек, өйткені ол денсаулыққа зиян. Кез келген рубашка дейміз, жаңа көйлек болсын. Ол дене жағы жабысып тұрса да, етек жағы кең, немесе керісінше қолы кең, әйтеу бір ауа кіріп тұру керек. Сол жағын айта кеткім келеді. Айдана өзі. Иә, барлығын өзім айтып қоймайын. Енді Айдананың айтары бар деп бұл кісіні тыңдайық. Иә, енді мен стилист болғаннан кейін, стилистика саласында кішкене мына стиль және сән деген ұғымды кішкене түсіндіре кетейін. Екеуі екі түрлі мағына, бірақ көбінесе сол адамдар түсіне бермейді да. Сән деген нәрсені миына қалыптасып сіңдіріп алған, үнемі сол сәнді деген сияқты ұғымды көп пайдалана береді, бірақ негізі стильді көбірек қалыптастыру менің негізгі мақсатымның бірі. Осы саладағы енді екеуін түсіндіре кетсем, сән ол қалай? Мысалы, өздеріңіз білесіздер, жаңа айтып жатсыз, жылда болатын апталық топтамалар бар дизайнерлердің показдары дейміз, иә, сондай киімдерден шыққан туындылар трендке айналады, ол сәнге айналады. Ол сән осы мезгілде сәнді болуы мүмкін, бірақ келесі жылы уақыт өте келе ол сәннен шығып антитренд болуы мүмкін. Сол себепті сәнді қуып жүрмеңіздер деп кеңес беремін біріншіден. Екіншіден енді стиль жайлы айта кетейін. Стиль ол жалпы адамның өзінің жеке визиткасы. Өзінің тұрмысына байланысты, өзінің ішкі дүниесіне, немесе қызметі, дейміз, ана ма үйде отырған әлде офис қызметкері ма, соған байланысты адамның өзінің жеке стилі болады. Табиғаты бар, болмысы бар, соған байланысты адамның өзінің жеке стилі болады. Сол стиль арқылы адам өзінің сенімді сезіне алады жаңағы. Үйде отырған ана болса да, оған қарамастан, көшеге шықса да, магазинге барса да, қыздармен кездесуге барса да, ол өзінің стилді етіп, ыңғайлы етіп, киіне алады. Ол міндетті түрде сәнді, қымбат, брендті киім емес, жай ғана қарапайым киімдермен де өте стилді болуға болады. Сол себептен бүгін тақырыпты кішкене ойлады, мүмкін стилді болу қымбат па деп, мүмкін солай дұрыс па екен деген сияқты. Біз негізі арнай алдық, сән дегеніміз енді орысша айтқанда мода ғой. Көп адам сол қолайды. Тренд қолайтындар да бар, иә, мысалға жылма жыл, мысалға жаңа өзіңіз айтқандай бір түсті биыл аламыз, бірақ осысын келесінде түс ауысып кетеді. Сөйтіп ойын мүмкіндігі келіп жатса, жағдай келіп жатса, неге жасамасқа, әрине, иә. А енді біз неге оны алдық, өйткені біз осы талдау үшін. Сол үшін де біз дизайнер мен стилистті бөлек шақырып отырмыз да, өйткені елге біз дұрыс керекті, оларға расымен бір пайдалы болатын ақпарат берсек деген ниетіміз ғой. Сол ниетімізге орай жақсы бір жауаптар болып жатқан сияқты. Енді жаңа апталық не деп жатырмыз, иә. Биылғы осы жаңа сән мен бәрі байланысты болып тұр ғой енді. Енді сол биылғы сәнде мысалға осы 2021 жылдың күзі дейік, қазір күздің де бір соңғы айы болып жатыр ғой. Алда қыстық апталығына не дайындап жатырсыз дейді. Енді білеміз, сіз кішкентайыңыз бар, Аллаға шүкір балапаныңыздың бауы берік болсын. Рахмет. Өсе берсін, сән қой қыз болып өссін. Рахмет. Ал енді қандай бір топтама дайындалып жатыр, және қандай түс осы қыстың біздің осы маусымға деп айтайықшы, қандай түстер сәнде? Енді құттықтауыңа үлкен рахмет. Енді біріншіден жаңа Қазақстан Fashion Week, мысалы өзіміздің елімізге тоқталайық, шетелге бармасақ та мысалы. Елімізде көктемде күзде екі рет дизайнерлердің бас қосқан үлкен кеші өтеді, қазақша айтқанда. Сол кеште кез келген дизайнер өзінің ішінен шыққан топтамасын елге паш етеді. Сол жерде жаңа өзіңіз айтқанда сән қой қыздар, сәнді қуып қалған қыздар келіп, жаңа бір эксклюзив киімді алып кетеді енді, қалжыңға айтқанда. Алып кетеді, оның бағасы енді кәдімгідей шақтап тұрады, жақсы тұрады. Өйткені жеке дара бір ғана айталанбайды. Және дизайнердің өзінің аты да рөл ойнайды. Ол қанша жыл өзінің атын шығарды, ол еңбегін енді бағалану керек қой.
Ал енді өзіме тоқталсам, мені жарты жылдан асты декретте отырмын, бірақ өзімнің ішкі дүниемде бұрын сол Қазақстан фэшн-уикке қатысып жүргенде 6-7 рет қатысыппын. Осы бір жарым жыл болды қатыспағалы. Соны ойлайтымын, өзім жеке топтамаларымды шығаратын, осы желі арқылы сатып деген сияқты. Заманауи. Сонда ойлайтын мама, дочка деген қаз көп болды, қыз мен анасына арналған. Бірақ мен енді ауырайықты болу жүгенде білген жоқ қыз болатын. Бірақ өзім солай іштей ойлайтын. Сонда топтама шығарсам екен. Енді осы топтамаңыз туралы әңгімені қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Иә, саламатсыз. Тыңдап тұрмыз. Есіміңіз? Есімім Жансая, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Менің Айдана ханымға сұрағым бар еді. Аха. Үстіндегі киімі түсі де сондай ерекше екен, юбкасымен, костюмі сондай киімдерді жалпы қаяқтан алуға болады? Дүкендерден таппаймыз. Әсіресе мына орамалды қыздарға ондай киімдер таба бермейміз да. Сол туралы киімін қай жерден алғанын, түсі қандай екенін айтып кетсе. Рахмет. Ал енді, сіз өзіңіз. Жаңа сіз сұрақты бастап едіңіз, осы жылдың маусымның тренді түстері қандай деп. Негізі сән әлемде Пантон университеті бар ғой, жыл сайын олар түстерді белгілейді. Осы жылдың, бір жылдың түсі, 2021 жылдың түсі сұр мен сары деп белгіленген. Ал бірақ қыс маусымына 21-22 жылдардың ең сәнді трендовый түстері барынша қанық, барынша көзге түсерлікте ерекше түстер деп белгіленген. Демек, сіздің үстіңізде түсті біз осыған жатқыза аламыз ғой. Жатқыза аласыз, қанық ер. Енді айтыңыз, үстіңізден қайдан алдыңыз, болмаса сіздің бір тігіншілікте өнеріңіз бар ма? Жаңағы оқырманымыздың сұрағына өте келісемін, себебі орамалды қыздарға осындай комплект табу өте қиынға соғады. Сол себептен сіздерге бір лайфхак айтайын. Мына пиджакпен өзім бөлек сатып алдым дайын магазиннен. Барып арнайы базарға барып, ерінбей матасын тура осы түстен таңдап, юбкасын өзім тігіп алдым. YouTube аман болсын. Иә, бізде қазір неше түрлі жаңағы шеберлік кластар бар ғой енді YouTube-та, иә. Соны көрсеңіздер, кішкене ғана бір қабілетіңіз болса, енді мен ойымша, ене жіп ұстаймайтын қыз жоқ шығар енді. Оның үстіне сәнге қызығатын, әдемілікті жақсы көретін, жанын сүйетін қыздар оны тез алып кетеді деп ойлаймын. Сонымен өзіңіз тігіп алдыңыз. Өзім тігіп алдым. Негізі, иә, осындай мен жақында ғана бір неге эфирге де келген едім. Сол кезде сондай юбкасымен талмады да, сұстың ғана кидің. Көбіне не шалбармен жүреді, не жеке жүреді деген сияқты. Иә, болмаса юбкасы қысқа болады деген сияқты. Жақсы екен, өте түсіңізде әдемі екен. Ал енді біз қазір Дәмелі ханның жаңағы қызы мен анасына деген сіздің топтамаңызға қайта оралып, әңгімемізді жалғастырсақ. Енді сол өз жолдасым атын қойған Тамирис деп. Қызыңыз? Иә, батыр қыз болсын деп енді өзіміз сөйтіп күткен баламыз ғой, енді алғашқы қызымыз деген сияқты. Сол енді осы жаңа жылға қарай, көктемге қарай ма деп екі вариант ойластырып отырмыз. Сол енді бастайын деп жатырмын. Өйткені қазір кез келген тойға барсақ, осы жақында да бір тойға, дүбірлі тойға бардық, ол жерде жаңа қазақша киіну деген шарт қойды. Сол кезде тойға кіріп барсақ, шынымен де керемет енді. Жай ғана көйлектің сыртынан күнделікті киіп жүрген, жай ғана камзол киіп шықса өзіңіз сияқты. Мен бүгін киіп шықтым. Болды, соның өзі жеткілікті, міндетті түрде қазақша камзол басына кимешек киіп, білмеймін, шәпілі киіп бару шарт емес дегенмен деймін да. Бірақ та сол үрдісте, мысалы, мағандан жаңа Инстаграм желісінде жазып жатады, бізде ерекше кигіміз келеді, кішкене қазақша элементі болса, қазақи нақышта болса деп. Енді мен өз стилім қазақша, өзім ішкі болмысым бәрі қазақшаға тартып тұрғандықтан, міндетті түрде кез келген жеріне кішкентай элемент болса да қазақша қосамын. Иә, сіздің топтамаларыңызда негізі сол нәрсені көп байқаймыз. Мен есімде, сіз енді алғаш бастап жүргеніңізде мен журналда жұмыс жасайтын. Сол жерде біз арнайы осы айдар ашып, сол жерде осы сіздің киім топтамаларын, суреттерін жариялайды. Сол кезде қатты қызығатын киімдер барлығында бір кішігірім болса да қазақша, біздің ақыштағы ойы, қазақ нақыштағы ұлттық құндылықтарымыз бір бейнеленіп тұратын да, сонысына қатты қызығатын. Жаңағы қазақша осындай бір той болды деп жатсыз, содан есіме түсіп отыр, бізде жақында ғана Бақыт Тұрман әнші білесіздер, жақында ғана қонақта болған еді. Айтуға болмай ма, болмай ма деп. Болады, неге болмайды? Бақыт Тұрман бізде қонақта болды, иә, Елігай қызы бір жасқа толып, жаңағыдай үлкен тұсаукесер тойын жасағанда, расымен әлеуметтік желінің бәрі шулап кетті, барлық қонақтарға солай талап қойылған.
болған екен, соны көріп, бәріміз сүйсіндік. Ерекше болды. Және бүгінгі эфирді пайдалана отырып, Тәлімті арнасының атынан Қайрат Мырза мен Бақыт ханымды біз де кішкентай қызымыздың тұсаукесер тойымен құттықтаймыз. Енді әдемі көрінді, расымен. Менің өзімнің осындай жақын құрбыларым бар, расымен жақсы көреді. Осындай кеудешелерді, қамзол енді әр жерде әр түрлі айтылады ғой, енді диалекттер бар, нымша дейді мысалы бізде оңтүстік жақ деген сияқты. Осындай кәжекей деп жатады, соны осындай көліктің үстінен киіп алып жұмыс барысында да, тіпті ол спорт саласында жұмыс жасаса да солай киіп жүреді. Бір кеше ғана бізде қонақта болды Назерке Сұлтанбек журналист өзі. Осылай әрдайым өз спорт саласында жұмыс жасайды. Мысалы, ер адамдардың арасында енді ол жерде күрес болып жатса да, мысалға. Бірақ дегенмен ол осылай әрдайым әсіресе жарыстың кезінде деген сияқты бір қатты сүйсініп қарайсың да. Мен де енді бүгін жасыл түс пен қоңыр түс бір-біріне сәйкес келеді деген ниетпен мысалға осы кәжекейімді киіп эфирге шығып отырмын деген сияқты ғой. Бірақ біздің түсінігіміз бар ғой. Мысалға наурыз десе ғана бір қазақша киімдеу керек сияқты деген, немесе жаңағыдай ашық түстер ол тек жазда келу керек сияқты, иә, бір қою түстер қыста қара түс кию керек сияқты деген сияқты бір сол бір стереотип қалыптасып кеткен да. Бірақ ол дұрыс емес сияқты. Бірақ меніңше енді қазіргі мына заман талабына сай жаңа инстаграмға көп қыздар, кішкентай қыздардың өзі еліктейді ғой, мысалы барған жерде кез келген өнер адамы, мысалы оны насихаттайтын өнер адамы деп ойлаймын. Енді дизайнер болсын, әншісі болсын, журналист болсын, ақын болсын, кез келген ортаға барғанда кішкентай қазақша бір элементімен киім киіп барса, үсті жарайды современный көлік болсын, басында жай ғана андай үкісі бар бір заколка болса да, ол кәдімгідей келесі адамға кәдімгідей шабыт береді деп ойлаймын. Келесі бір жерге барғанда ол да соған еліктеп ерекше киінгісі келеді. Енді сіздің үстіңізге тоқтала кетсек, мысалы өзің айтып отырсың, қызыл ой қоңыр және жасыл түс менің білуімше енді қазақтың нағыз түстерінің бірі жасыл деп айтады және қоңыр. Қазақтың қазақ екенін білдіретін, жаңа сонау жайлаудың жусанның иісін білдіретін деп енді ары қарай айта берсек әңгіме көп. Қазіргі тілмен айдана айтсам, мысалы шынымен де жаңа тренд деп жатырмыз, ол қазақтың түсі жаңа жасыл мен қоңыр. Сіз өзіңіз айтып отырсыз маған жарасып тұр ма деп. Ал мысалы қазір мына күз мезгілі, қазір тез салқын тиіп қалады адамдарға мысалы. Сондықтан мына трикотаж мата деген матаның өзі ерекше мата, иә, айдан ол осы жылдың сәнді трендтерінің бірі. Сіз сол трикотаж матаның сыртынан жаңағы өзіңіздің кәжекейіңізбен мына жасыл түсті етек көйлегіңізді киіп отырсыз мысалы, өте сәнді деп ойлаймын. Енді міндетті түрде үсті қою болса асты да қою болу керек деген шарт емес ол. Мен де сіздің образыңыз жайлы айта кетейін енді. Ал талқылайық енді. Көрермендерімнің алдында ұят қаламасам болды ғой. Жоқ, мен қайта сізді мақтағым келіп отыр. Өте жақсы осындай қазақ нақышта дәріптеп эфирге шығып отырғаныңызға өте қуанып отырмын. Енді сізде мына жерде камзолыңыз акцент ретінде ерекше образда бір керемет бір акцент беріп тұр да соның өзі. Иә, ал түстерге келетін болсақ енді қара, ақ, сұр түс, ахрама түстер дейміз ғой стилистикада, олар барлық түстермен үйлеседі. Ол үшін қиналмауыңыз керек. Қыздар жаттап аламыз. Қара, ақ, сұр түстер барлық түстермен үйлеседі. Және қосымша қоңыр түсті де айтсам болады, ол да нейтралды түс болғаннан кейін ол да барлық түстермен оңай үйлесе береді. Яғни кез келген бір қанық түсті киіміңіз болса гардеробыңызда, оны немен кисем екен деп уайымдамайсыз да, кез келген сол жаңағы айтқан нейтралды түспен болмаса ахрама түстермен оңай үйлестіре бересіз. Сондай кеңес. Осындай күшті кеңес айтып жатыр. Иә, жаңа айтып жатырсыздар, енді жасыл түс деп, оны сен жасыл түс деп біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да жақсы көретін сүйікті түсі болған. Иә, сол себепті де біз де жақсы көреміз, бәріміз мұсылманбыз ғой, өйткені пайғамбарымыздың үмбеттеріміз. Иә, әлхамдулилла. Енді жаңа түстер деген тақырыпқа қайта ары қарай дамыта айта өтсек деп отырмын. Өйткені неге көп қыздардың басындағы бірден бір мәселе сол жаңағы шифонерді ашып не киім деген сұрақ. Иә, ол сіздерде де болады ма сондай не киім деген сұрақ? Иә, арасында болып тұрады. Болып тұра ма? Иә, сол не киім деген кезде көп жағдайда мысалы жаңағыдай үйлестіре алмай, жаңа үйлестіре алмай жатады, иә, бір бірімен. Мысалға орамалды қыздар деп делік, иә, қазір бір сондай бір не жасасақ,
қалай қарайсыздар? Образ. Образ құрастырсақ осы жерде, иә? Бір өздеріңіз, мысалға, бір жаңа түстердің несінен мысалға орамалын жаңағы, иә, немесе орамалсыз да болады. Әртүрлі ғой енді қыздарымыз. Соған бір образ ұйымдастырсақ, жаңа аяқ киімінің түсіне шейін деген сияқты, немесе сумка болмаса, қандай аксессуармен жаңағы жетпей тұрған жерін толықтыруға болатынын айта кетсеңіздер, иә? Бір-бір образ жасап бересіздер ме? Деп сіздерді тікелей эфирде тығырқа тығып қояйын. Ол енді ол ситуацияға да байланысты. Қайда барады? Мысалы, тікелей эфирде. Мысалы, қазір біз бір қызымызды дәл қазір жай ғана әдемі ғып киіндіреміз де, мейрамханаға жіберейік. Ал, сіз мейрамханаға жібересіз, сіз дайындала тұрыңыз. Қыздардың барлығы дерлік қатты стильді, сәнді емес қой, енді көбінесе қыздар қиналып жатады. Үйдегі аналар, неге семейке дейміз. Мысалы, сол себептің қарапайым гардеробты алайық, иә. Онда ішінде керемет стильді, трендті киімдер жоқ делік, мысалы, ретінде. Енді бір жерге кездесуге баратын болса, әрине әрбір гардеробта бір базалық киім болады. Базалық көйлек, қарапайым көйлек болсын. Енді сол көйлекті киіп, сыртына бір акцент ретінде, екінші слой ретінде кардиган болсын. Қазір әсіресе кардигандардың принттерін неше түрлі нелері бар ғой. Қазір әсіресе сәнде болып тұрды, сонда принттері бар кардигандар, тоқымалы кардигандар. Сонда бір принтті қанық түсті кардиган болсын. Және аяғына көйлегіне түстес бір ашық түсте ботинки Челси болсын. Және орамалын сол кардиганның бір түсін алып қайталап тақса болады. Осындай образ. Мысалы, кардиганда бір жасыл түсті сурет гүлі болса, сол түстен орамалын тақса болады. Бір жақсы әдемі образ құралған сияқты. Ал енді жаңағыдай қосымша, сіз енді жаңа орнаменттер қосам деп жатсыз, мысалға. Енді мысалы, мен күнделікті мысалы, предапарте жаңа кежил стиліне тоқталсам, мысалы, кез келген қыздың гардеробында шалбар бар, иә? Енді мысалы, кім жаңа көйлекті айтып кетсе, мен шалбар жағын айтайын. Болатын шығар? Болады. Кәдімгі джинсы матадан шалбар. Иә. Тырысып қалған емес. Жаңағы енді білмеймін, енді өз басым қатты тырысып қалған кей бермеймін. Қазір енді сәнде кішкене кеңдеу, иә? Кеңдеу, оверсайз. Иә, оверсайз. Сондай көгілдір джинсы кисе, мысалы. Ол жаңағы мероприятияға болсын, бір нәрсенің ашылуына болсын, жаңа білмеймін, біреудің туған күніне болсын киюге болады, иә, мысалы. Содан кейін жаңағы үстіне ақ рубашка дейік, немесе бір түстес, немесе бежевый дейміз, мысалы, сіздің варласыңыз сияқты. Содан кейін ол рубашканың мына жерінің алдында міне түймелетін нелері бар. Түймелері бар. Соны енді екеуі бір түс болып қалды ғой, енді однотонный болып тұр ғой, ана үсті ақ, асты джинсы көк. Сол үшін қазақи стильде өзіңіз айтып отқаннан кейін кез келген қыздың жаңағы үйінде мамасының, жаңағы бойдақ қыздардың или келіншектердің сандықтарында орамалымыз көп, иә, біреуге орамал жабамыз. Соның өзіне сай бір кішкене современныйлау, бір өзіне ұнаған бір түсті, любой түс болсын, кез келгенде жасыл болсын, қызыл болсын, бірақ ою болса кішкене. Соның мына жерін, мысалы төрт бұрышты орамал, соның мына жағын алса шын, мысалы соның мына түйменің мына жеріне байлап, жаңа орамалды былай қараңыз, рубашканы беліне байлап, нетсе мына жері ою, көк джинсы, ақ, однотонный, иә, бір түстес қайта орысша сұрап кетеді. Топик сияқты, сыртында кішкене бір жағы жас көрсетеді ана өз жасынан, современный, ана заманауи болады ғой, сіз айтқандай. Аяғына енді білмеймін, жайпақ кисе де болады, жаңа кім айтқандай, Челси етікті кисе де болады, баумен етік кисе де болады. Кішкене каблугі бар етік кисе де, немесе қазір көбінесе бәріміз жүгіруге ары бері ыңғайлы кроссовки дейді, енді орысша айтқанда қазақша қалай болады, сонда аяқ киіммен киіп барса и бір кішкентай элемент сырға тағып жіберсе, меніңше жақсы образ болатын сияқты, әдемі образ шыға келген сияқты, иә. Жаңа орамал деген қызына қалды, иә, біздің қыздарымыз да өздеріне түртіп алып отқан шығар деген ойдамын, иә. Енді мысалға Айдана ханым, сізге не істесем, сіз әлеуметтік желіде парақшаңызды қарап шықтық, жаңағы жұмыс барысыңызбен таныстық деген сияқты. Сіз көп байқадым, жаңағы дейін және кейін деген сияқты суреттерді салып жүр екенсіз, мысалға өзіңіз жаңағы жұмыс деген тұтынушылармен. Солай ғой? Иә. Енді қараңыз, мысалға соны өзгерту барысында, мысалға сіз жұмыс жасағанда жас ерекшелігіне маңызды ма сіз үшін?
Жоқ, маңызды емес. Маңызды емес. Демек, мысалы, сізге біздің 60 жастағы апамыз да келе алады деген сияқты, иә? Мысалы, енді заманауи қалада жүрген, расымен ол кісілер де енді кимешек киіп отыру немесе бір не дейді, кең көйлек киіп алу деген маңызды емес қой. Бірақ мейлі орамалда болған күнде де әдемі сәнді киіне алады. Енді сіз мысалға бір сондай жанмен жұмыс жасау үшін қанша уақытыңыз кетеді? Және ол кісінің жаңағы қаржылық жағдайы қандай болу керек? Жаңа өзіңіз айтып жатқандай, онда ешқандай шектеулер жоқ менде. Кез келген арумен, адаммен жұмыс жасай беремін. Жасына да қарамаймын, фигурасына да, салмағына да, артық салмағы осы оған да қарамаймын. Әрбір неден кейін консультация дейміз ғой. Әрбір консультацияның алдында, я мен кеңестің алдында анкета арнайы дайындап қоямын. Анкетаны ұсынамын. Ол жерде бәрін жазады. Қандай қалауы бар, қандай шектеулер бар, мүмкін қызыл түсін атпайтын шығар, мүмкін кимейтін шығар деген сияқты. Сондай алдын ала біліп аламын. Сондай ақпараттарды сосын барып шоппингке бірге барамыз. Қаражат мәселесін айтатын болсам, ол жерде де ондай қатты шектеу жоқ. Сол келген адамның өзінің қалтасына қаншалықты салмағы жеткілікті болса, соншалықты мүмкіндігіне қарай, материалдық жағдайына қарай шоппинг жасаймыз. Яғни егер материалдық жағы кішкене бюджет аздау болса, онда бюджет төмендеу магазиндерді қараймыз деген сияқты. Немесе бюджет төмендеу кәдімгі жеткілікті болса, қымбатырақ магазиндерге барып аламыз деген сияқты. Сол әрбір адамның өзінің несіне байланысты, мүмкіндігіне қарай. Енді сол сіздің жаңағы, енді сіз осы нәрсенің маманы болғандықтан, ол сіздің бәрі біліміңіз басқа, мысалы, сіздің ізденісіңіз көбірек деген сияқты, иә? Сол сіздің тұтынушыңызбен тура келмей қалатын кездер болады ма? Немесе жаңағы кейін деген дүниеңіз сіз ойлағандай шықпаған сәттер болды ма? Ондай нәрсе болуы мүмкін бе? Бірақ әлде мамамен жұмыс жасасақ, демек нәтиже бар деген сөз бе? Осы нәрсенің бір нақты жауабы болса дегенім ғой. Мамамен жұмыс жасасақ нәтиже бар. Алла қаласа, өзім ниетіме қарай, әрбір ненің алдында солай ниеттенемін. Жақсы берекелі шопинг болсын деп. Және міндетті түрде келген адамның комфортын бірінші кезекке қоямын. Ол менің өзім көз алдыма елестеткен образды міне осыны киіндіріп беремін, болды, сау болыңыз деп қоштаспаймын. Осы сізге қалай, ыңғайлы ма, көңіліңізге жаға ма, комфорт? Оны кейінде, жүрісі, адам сезіну керек қой, мысалға кейінде үстімде әдемі жатыр деп айтамыз ғой, мысалға қарабайыр тілмен айтқанда. Маған бір қиылып қойғандай екен деген сияқты. Сол жағын бірінші сұрап аламын, егер бәрі жақсы ұнаватса, ол да риза, мен де риза деген сияқты. Түсінікті. Енді Дәмеле ханым, енді өзіңізді дизайнер ретінде білеміз. Сіздің жаңағы эксклюзивті дүниелеріңіз Аллаға шүкір жетеді. Енді өзіңіз жаңа айтып қалдыңыз, иә, 6-7 рет апталық жаңағы сән несіне қатыстыңыз. Енді бір сол кезден бір енді қазір енді декрет демалыста, дегенмен енді алда сіздің жаңа дүниелеріңізді күтеміз. Енді осы бір өткен шаққа кішкене саяхат жасап, бір сол кездегі бір негізгі детальдарға бір мән берсек. Қандай бір сәт болды? Мысалға, сіздің жасаған дүниелеріңіз, мысалға, жаңағы сол жерге келген сәнқой қыздарымыз, иә, біздің барлығын алып кеткен кездер, немесе керісінше сатылмай қалған кездер, бір өтпей қалған идеяларыңыз бар ма? Иә, өйткені дизайнер болғысы келетін, болып жүрген, мысалға, кескіндемен сызып, мен көп білем да, салып қайтып жаңағы қағаз жыртыстаған қыздар көп та. Иә, соларға да бір мотивация болсын деген ғой. Мысалға, сіздің де басыңыздан өткен бір жағдайды айта кетсеңіз. Өте күшті сұрақ екен. Бірақ енді кез келген дизайнердің басынан өтеді деймін, ондай жақсы жағда, кішкене минус жағда. Енді ол бастаған кезде әрине. Сіз бұны сәл ұзағырақ айтасыз ғой, бізге хабарласып қалған тыңдарманыңыз бар екен. Көрерменіміздің сұрағына жауап берейік, сосын арнайы ораламыз, өйткені маған қызық болып тұр. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Аха, тыңдап тұрмыз. Астана қаласынан хабарластымыз. Дизайнер болғысы келеді екен. Ал айтыңыз, талантты? Енді сіз қолыңыз, енді мысалы бір келіншектер жақсы тігінге жақсы болады, оқымаса да. Өздері настольный дейміз, столға қоятын кез келген машинаны алып, өз үйінде тіге береді, баласын кім болсын, жолдасын кім болсын, майда шүйдеден бастап. Кейін олар көтеріліп дизайнерге дейін де болуы мүмкін, иә, мысалы. Кейбіреулер сурет жағына жақсы болады. Образын жаңа стилін айтып кетті қой ауызша, соны қағазға түсіру арқылы тігінге кішкене икем келмейді.
Ал енді білмеймін енді сол екеуінің хотя бы біреуі болса, жаңа тіге алатын немесе сурет сала алатын кішкене бір изюминкасы болу керек. Егер соған кішкене жүрегіңіз жақын болса, әрине оны оқып алған. Қазір кез келген мен айтар едім жаңағы YouTube желісін алып ақ, үйде отырып өзіңіз ешкімге ақша төлемей ақ, Instagram-ға тікелей эфирге кірмей ақ, сабақтарды оқымай ақ, жаңағы қазақстандық болсын, российский болсын, шетелдің болсын дизайнерлердің жаңағы қазір көп ондай сабақтар YouTube каналында. Соны ашып, ақырын бастап жаңағы қарапайым жастықтың тысы болсын, қарапайым көйлектің жеңі жағасы болсын, содан ақырын-ақырын бастасаңыз, выточкасы болады. Оның да тігіннің де нюанстары өте көп. Жаңағы әр киімді қонымды болу керек, ол пішкеніне байланысты, матасына байланысты, ол нюанстары өте көп. Сондықтан кез келген ешкімге ақша бермей-ақ, ақшаңыз қалтаңызда қалады. Ниетіңізге байланысты, айдан дұрыс айтады. Желанияңыз болса, ішкі дүниеңіз. Ең бастысы, иә, бойында сол қабілетіңіз болса, кез келген қымбат мата алу маңызды емес, кез келген үйдегі енді артық айтсам ұяттық емес шығар, пастельный белье дейді ғой кәдімгі, құры төселіп енді құры пайдасыз құры жатқан болады ғой үйде, соларды алып ақырын ақырын бастамасын кесіп, енді кескен кезде сразу күшті шығып кетпейді басында, сөйтіп кішкене қолдың қолды үйреткенше тәжірибе, сөйтіп ақырын ақырын бастай берсеңіз қайшыны да ұстаңыз, қорықпаңыз. Иә, енді бұл сіздің лайфхагыңыз, қазіргі айтып отырған кеңесіңіз, үйде отырған аналар, иә, мысалы баламен отырған дейік, немесе жұмысы жоқ, немесе бұл арнайы оқу білім бітірмеген деген сияқты. Енді жаңағы көрерменіміздің енді тікелей сұрағы, ол дизайнер болғысы келеді, демек не істеу керек? Бұдан бөлек мысалы қандай білім алу керек? Мысалы бізде арнайы оқу бар ғой, онда арнайы оқу орындары бар, Атырауда болсын, Алматыда болсын, өнер академиясы бар, шығармашылық, иә, өнер академиясы бар, өзім оқыған мысалы Темірбек Жүргенов атындағы. Ол жерде нақты өзім мамандығыма дизайн одеждаға тоқтасам, дизайн одежда деп аталады. Ол жерде сіз кез келген мысалы міне гүл тұр, үйде натюрморт саласыз, натюрморттың суретін салып апарасыз, енді қысқа айта кетсем, сол арқылы сізді қай факультетке, мүмкін сіз дизайн емес, басқа факультетке, ну, несі, икем бар шығар. Сол арқылы жаңағы, енді ең бірінші творческий тапсырады, әрине сурет саласаңыз, натюрмортты саласыз. Екіншісі портрет, кез келген натурщик, натурщица отырады, рисунок живопись деп бөлінеді. Үшіншісі еркін тақырып. Сіз егер киім дизайны тапсырып жатсаңыз, конверттің ішінде қыстық киім деп жазу керек, немесе күздік киім деп. Соны өзіңіз ойыңыздағыдай, жаңа біз айтқандай, қағаз бетіне түсіресіз. Сөйтіп жаңағы, иә, сол жерден жаңағы нелерден, экзамендерден өтсеңіз, арнайы жаңағы студент атанасыз. Керемет, енді жақсы дизайнер шығады деп ойлаймыз, иә, Мадина ханымнан. Бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Иә, тыңдап тұрмыз, есіміңіз? Саламатсыз ба, мен Гүлнар. Саламатсыз ба. Сіздікі бар Гүлнар, 58 жастамын, Павлодар қаласынанмын. Сәлеметсіз. Қуаныштымыз, апа, тыңдап тұрмыз сізді. Мен мына жаңа сөйлеген кісі, кім еді? Дәмелі ханым. Дәмелі ханымға сұрағым бар еді, мен дизайнер болса, сол киім үлгілерін дизайнер ретінде сабақ алай деп едім, сабақ беретін болса. Қай қаладан ол кісі? Рахмет, апа. Бұндай сұрақтар енді көп эфирге шыққанда осындай сұрақтар алатынмын. Бірақ енді қазір апайға айтарым, телефон бар, әлеуметтік желі бар, Instagram бар, WhatsApp бар, WhatsApp-пен ақ сөйлесе беруге болады. Ақын-ақын түсіндіріп айтсақ болады, сызып көрсетіп деген сияқты. Мен Алматы қаласында тұрамын, апай. Міндетті түрде хабарласыңыз. Сізге бар осы сұрағыңызға толық қанды жауап бере аламын. Иә, әлеуметтік желіден Дәмелия Жұмабек деп іздесеңіз шығады, сол жерде, иә, көрсетілген нөмірге хабарласа аласыз. Енді жаңа сіздің сұрағыңызға қазір, иә, ораламыз, бірақ Айдана ханым, жаңа дизайнер болу туралы әңгіме болып жатыр ғой, енді мысалы стилист болу үшін сіз арнайы оқу оқыдыңыз ба, немесе стилист қалай бола аламыз? Өйткені неге бұл сұраққа келіп жатырмын, Дәмелия ханымға да қояйын деп тұрмын. Көп осы жандар, иә, қазір мысалы блогерлер болсын, елдің алдында жүрген жандар, әнші, актрисалардың көбісі осы танымал болғаннан кейін өздері дизайнер болып кетіп жатыр. Иә, иә, көп ондай жағдайлар. Ал қандай дейсіздер аяқ асты бірден? Өз басым стилистиканы ресейлік
стилистерден оқыдым. Ол курс е, сіздің оқығаныңыз? Я, арнайы персоналды стилист курсы. Ол қанша уақытты талап етеді? Мысалы, мен стилист болғым келіп отыр. Әр күнде арғалай. Кейбіреу 3 айлық курс болады. Мен оқыған курс 6 айлық курс, қателеспесем. Стилист болу үшін талант қатты маңызды емес деп айтар едім. Себебі кез келген нәрсеге үйренуге болады. Бастысы жаңа айтқанымызда ниет болса, құлшыныс болса. Талант емес, талғам маңызды десеңші. Талғамды да уақытымен үйреніп алуға болады. Жалпы стилистикадағы ең басты мәселе, не дейміз ол, көзді жаттықтыру ғой. Ұршытқанда насмотрын істейді ғой. Сонда стилистердің парақшасын болмаса, фэшн-блогерлер дейміз, сан қой қыздар болсын, солардың парақшасын әрдайым қарап отырып, қалай кейінді, қазір не актуалды екен, сон бәрін көзбен жаттығып, өзіне сіңіре берсе, уақыт өте келе стилистикадан одан хабары болады. Сол себептен талғам қатты маңызды рөл ойнайды деп айта алмаймын. Түсінікті. Енді өстіп жаңағыдай жүре келе танымал болғаннан кейін оңай дизайнер болып кеткен жандарға қатысты не дейсіз? Енді мен білмеймін, қазір айтсам қатты айтып қоятын шығар, мен енді бірақ та бір айтып көрсеңізші. Иә, айтып көрейін десем, бірақ та негізі енді жаңағы Құдай берген талант болады адамда, иә. Бір жағынан біреудің ақшасы болады. Енді қазір заман талабына сай ғой, мысалы кейбіреулер жаңағы Қазақстан Fashion Week-ке сәнет тауыққа қатысып, соған ақша жинап, арнайы договор жасап, өз басынан өтті мысалы. Соған қатысып, сол арқылы көтеріліп, жаңа шақырған жерлерге барып сөйтіп жатса, кейбіреулер дайын ақшаға оқып, оның жаңа ниеті жоқ болса да, бар болса да, ондай енді қалталы азаматтар, азаматшалар өте көп мысалы. Ол дизайнды түсінсе де, түсінбесе де, түгі білсе де, білмесе де, сурет салмаса да, мүмкін жаңа киім подбирать етіп, мүмкін бір несі бар шығар. Қабілеті. Сол жағынан қабілеті бар шығар, таланты. Енді білмеймін, ол дизайн саласына бір кішкене болса да талабы болмаса, ондайды енді қолға алмай ақ қою керек сияқты. Ал егер жаңа бұл мүмкін бе? Мысалы қараңыз, иә, сіз сияқты қарапайым еңбектеніп бастады, иә, мысалға, бірақ жаңа тіркелу бар деп жатсыз жаңа фэшн уиктарға, иә. Ол жерден де бір арнайы неден өту керек шығар. Этаптан өтесіз. Иә, этаптан өтесіз. Мысалы өтпей қалатын жандар болады деген сияқты. Оларда енді таңдаулылар ғана өтеді ғой. Мысалға мүмкіндігі бар, бірақ жаңа орын шектеулі болып ілінбей қалған, бірақ талантты адамдар қап кетуі мүмкін көлеңкеде деген сияқты. А осындай мүмкін бе? Мысалға енді қандай жағдай болмасын, жаңа өз туындысын шығару мақсатында мысалы сондай атақты жандарды өздеріне, мысалға лицо дейміз ғой, сол ретінде алу. Ондай дизайнерлер көп. Дизайнердің, бірақ негізгі идея авторлары бәрі басқа адамдар, бірақ үстінде жаңағы бүгінгі таңның, бұл да бір маркетингтің қол жетімді жолы дейді ма? Мысалы өз басымда жаңағы Астана қаласында чемодан, мен өзім жалғыз ешқандай көмекшім жоқ. Қазақстан Fashion Week Алматыда өтті, енді Астанада өтеді деп сөйтіп бардық. Сол кезде өз басым байдың қызы келді жоғары жақтан. Енді атын жөнін айтпай қояйын. Сол кезде қайран қалдым. Ана матасының метрінің өзі бәленбаймен тұрады. Менің матамның қасында жер мен көк. Мысалы, одан кейін ол қыз таң қалғаным, мен енді арнайы бір магазинге барып киімдерімді үтіктеп жатырмын кешке показ. Сол қыз айтады, мен үтіктей алмаймын, мына үтікті, парвы үтік, ол кезде жаңадан шығып жатқан. Мен үтіктей алмаймын, үтіктеп бересіз ба дейді. Тырнағым мынандай, өзім боянып алған. Мен жүрмін аяқты жүгіріп, ешқандай да боянбай нетпей. Сол мен айтамын, қалай сен сонда мына топтаманы кім тікті? Енді әдемі. Тігісі де әдемі, матасы да әдемі, бәрі күшті тіккен, бірақ арнайы бір жерге беріп, бір ателиеге тіктіріп, өзінің атын шығару үшін келген қыз болып тұр ғой. Сол мен ол показ өтті, мен үтіктеп бердім көйлектерін. Показ өтті, одан кейін бір жылдан кейін ол қыз қайтып оралған жоқ сол салаға, дизайнға. Мысалы, мен айтар едім, Fashion Week-ке қатысқан кезде Аида Кауменова, Ару Назым, мысалы Назым, жаңа Жарқын, Леша, неше түрлі дизайнерлер өте көп, бірақ олардың санаулы ғана аттары бар. Мысалы Алматыда, осы Қазақстан бойынша айтсақ,
Ал бір дизайнер, ер азаматтарда көп, мысалы жаңа Ерлан Жолдасбек ағамыз бар. Мысалы ол дизайнерлер кәдімгідей тысқаққан, олар кішкентай кезінен жаңа барлық қиындықты көріп, сол әр топтаманы, әр мезгілде, әр жылда қатысуға тырысады. Ал жаңағындай мен для галочки барып көре салайыншы, показға шыға салайыншы, атым шығады ғой. 5 жыл кісінің өзі бәленбаймын тұрды, кемілетін. Сонда өзім қайран боп үйге қайтқан кездерім болды. Сол сияқты ол бүгін барды, ертең ол жоқ болады. Сол үшін әр адам өзінің осы саланы до конца түбіне жеткіземін дегенде ғана келсе деп ойлаймын. Кез келген жан дүниесі мен осы мамандығын жақсы көрген, иә, соны қалаған, бала күндегі арманын жаңағы іске асырам деген сияқты, иә. Енді иә, бұның бәрі бір үлкен, енді бәрімізде мысалы журналист болғымыз келіп солай бастадық деген сияқты ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Сол енді бүгінгі таңда қазір енді жаңағы сәнді киіну дегеннен шығып, енді сіздің де жеке дизайнер болып бізге қонаққа келіп ақпаратыңызбен бөлісіп отқан соң, сіздің де мамандығыңызға жіті назар аударып жатқаныңыз ғой. Енді жаңа сәнді киінуге қайта оралсақ, иә, жаңа бір образ жасадық. Иә. Енді сол жаңағы стиль дегенге қайта келейін деп отырмын. Курстар оқып, мысалы, иә. Енді осы Айдана ханым, сіздің бір ары қарай осы жаңағы стилистсіз, соны бір дизайнерлікке ұластыратын ойыңыз бар ма? Жа, өзім мысалы YouTube аман болсын дедіңіз, бір жүкпан өзіңіз тігіп алдыңыз деген сияқты. Менде негізі тәжірибемде ондай нәрсе болды. Инстаграм енді пайда бола бастаған кезде 2015 жылы, қателеспесем. Сол кезде парақшамды жүргізбей тұрып, мен киім тіктіртіп, өзім дизайнын өзім құрадым. Ал бірақ тігіншіге тіктіртіп, солай сатып көрдім. Ол кезде мен орамалға енді келген уақытым, магазиндегі киімдердің ешқайсысын ұнатпаған, Түркиядағы киімдердің бәрі, көйлектері, етектері қысқа. Сол себептен сондай ой келді, неге мен өзім тігіп, соны сатпасқа, қыздарға осын басқа деп. Сондай бір опыт болды менде. Бірақ ол нәрсені мен алып кете алмадым. Кішкене пауза жасадым дейін. Бірақ енді ала қаласа, болашақта қайта ойымда бар сол нәрсені жүзеге асыру. Күтіңіздер деген. Бәлкім бір күні Дәмеле ханыммен бірге бір фешнукта жүремін деп қойсаң. Иә, алла сол күнге жеткізсін әрине. Жақсы екен, енді талап тұрған нұр жауар дейді қазақ. Сол себепті қолдарыңыздан келіп жатса, неге жасамасқа, иә? Енді Дәмеле ханым, жаңағы бір дүниеге оралсақ, әңгімеміз бітіп жалғаспай қалған сұрағымызға, мен әлі оны ұмытпадым. Қандай қызық болды, иә. Мысалға жаңағыдай сіздің затыңыздың немесе сатылмай қалған кезі, немесе бір сәтсіз шыққан деп жатады ғой. Мысалы ол сіз үшін, енді ол әрбір адам өзінің бір туған баласы сияқты ғой. Иә, ол бір сіз жасаған дүние сіз үшін керемет шығар бәлкім, бірақ сән әлеміндегілер ол нәрсені дәл соған лайықты деп есептеген жоқ. Енді жаңағы айналып сол Қазақстан Fashion Week сән апталығына тоқталамын. 2015 жылдан бастап қатыстым ғой менде. 2016 ма, сонда екінші рет қатысқан кезінде көктем, осы октябрь, қазан айында күз қысқа тіктік. Сол кезде бірінші рет жаңағы Алексей Джент, оны көп таниды. Сол кісі айтты, Алматыда жақсы сенің нең бағаланды. Пока сатпай қоя тұр, Астанаға да барамыз. Ол жақта кішкене үстіне баға қосып сата аласың дегендей, маған өзінің бір кеңесін айтты. Иә, мына жерде пока сатпай қой. Өйткені ол кісі біледі, менде қосымша қаражат жоқ, ана екінші экземпляр тігіп Астанаға тігіп баруыма. Ол да ақша ғой. Мысалы қайтадан сол киімдерді аласың, сол түс киімді сатып аласың, ол бәленбай мың тұрады. Оған еще екі апта, бір апта көлемінде тез тігіп бітіруім керек. Сөйтіп қызық болғанда мен Алматыда сатпадым ешқайсын, бірақ немді, визиткамды беріп, кейін келген кезде тұтынушылармен жұмыс істеп тігіп бердім. Сөйтіп Астанаға бардық, жаңа оқиға болғандағыдай алдында. Сол кездегі жаңа показым өтті, сосын жаңа блок бітеді ғой, үш дизайнер бір блок арасында перерыв. Сол кезде жаңағы перерывте көп адам жүгіріп келіп, ол кезде Астананы жаңадан қазақша киім киіп, жаңадан қазмедиа ауысқан кез, сондай кездер болатын. Сөйтіп келіп, әр ұлттан келіп, жаңа менің коллекциямның бәрін ойыма келген бағаны айта беріппін, шыны керек қуанғаным. Сонда ең қымбат осы
пальто дейміз ғой, енді орысша айтқанда. Сонымды 98 мыңға саттым бір пальтомды. Оны ол кезде. Ол кезде. Құнды кезде. Иә, ол кезде. Сөйтіп демалысқа барып келдім десең. Сол оның жеңінде норковый не болған, мех кішкене ғана. Сол сосын жаңағы түскезден алған кішкене ғана ойып, оның үстінде кішкене қымбатырақ. Қатты қымбатты емес, негізі қол жетімді бағадағы бусы дейміз ғой, тастар. Соған көз түскен ғой деймін көбінің. Содан кейін мен нақты түсіндім, мына дизайнда қазақша қосу деген шынымен де сол кездері бері қарай қазір көп болып кетті ғой, өзіңіз айтқандай дизайнерлер көп, инстаграмда ашсаң камзол тігеді, қазақша киімдер. Иә, қазір өте көп қой, үйде отырып шығара береді. Иә, оның маттасына, сапасына жаңағы бір жағынан жақсы ғой, отандық оның. Иә, ол көп болған жақсы бізге, ана сапалылар бәрібір жұмысын жалғастырып қалады. Иә, ал енді бағын сынап көргендер ары қарай мүмкіндіктерінен бақтарына қарай көрсетеді. Иә, Дәмеле ханым, сырғаңыз өте әдемі екен, көзің түсіп отыр. Бұл да қарапайым негізінде. Қарапайым, бірақ әдемі. Мына үстімдегі гүлге байланысты осын тақсам бекем деп таңдалған. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Мен Майгерім, Алматы қаласынан хабарласып едім. Мен тұрамын стилистеде. Аха. Мен өзімнің стилімді қалыптастыру үшін міндетті түрде стилистке жүгінуім керек па? Әлде мүлде ақша ұрпай ақ өз стилімді қалыптастыра аламын ба? Қалай қалыптастырсам болады? Жақсы сұрақ. Әйгерім, сұрағыңызға рахмет. Мен даусынан қарасам, бір 18 жасар қыздың даусы сияқты ма? Қазір ертеден сол стиль қалыптастыруды ойға алғаныңызға өте қуанып отырмын. Стиль қалыптастыру міндетті түрде стилистиканы оқу деген сөз емес. Міндетті түрде стилистің қызметін алу да маңызды емес. Басты бағана алдында айтқанымдай, көзді жаттықтырып, стильді киінетін қыздарды, фэшн блогерларды, стилистерді қарап отырсаңыз, сол ұнаған образыңыз өзіңізге ұнап қайталауға болады жаңағы өзіңіздің мүмкіндігіңізге қарай. Және стильді қалыптастыру үшін арнайы курстар бар, қымбат емес деген сияқты. Өзім де сол нәрсені қолға алып жатырмын. Жарнама жасын курсымды. Қаласа қол жетімді бағада қыздарға сондай жаңа жобамды ұсыным. Сәттілік дейміз. Енді жаңа мен неге сіздің сырғаңызға тоқталдым? Иә, бізде қазақта қалап алдым деген нәрсе бар еді ғой десең, қалжыңдаймын. Неге айтып жатырмын? Өйткені осындай мысалға киімнен бөлек осы аксессуар, иә, сырға болсын, қолға тағатын жаңағы нелер, иә, браслеттер болсын, ұстайтын біздің сумкамыз, сумочкаларымыз, иә, кішігірім мысалға, иә, соның барлығында сол киім үйлестіруде бұл заттың да бір өзіндік рөлі бар ғой кәдімгідей. Иә, мысалға жаңағы жаңа да осыны сәл сұраған болатын, тағы да толықтыра кетсеңіздер дегенім ғой. Жаңағы стильге жетіспей тұрған нәрсені аксессуармен толтыруға болады ғой. Әрине, әрине. Енді қараңыз, мысалы мен жай ғана қарапайым. Мысалы маған не жетіспей тұрған болуы мүмкін дәл қазіргі образыма мысалға. Қосымша мысалы бұл жерге бір қазақша алқа тақсам ол бір артықтық кететін бе, әлде жетіспейді ме? Меніңше тек қолыңызға ғана сақина болса, қазақи нақышта деген сияқты мысал ретінде, иә. Сіздікіндей. Иә, мүмкіндей болса. Ал мына жақтарыңызға ештеңе қоспас едім, себебі қажет емес. Ой, өрнегіңіз бар, камзолдың несі бар, ол да көзге түсіп тұр, әдемі жалтырап деген сияқты. Ал енді осыны аксессуарларды бір құнтай алмайтын қыздар болады деген сияқты. Немесе бір кісілер жаңағыдай рас кейде бір қолында барлық үйде не бар, мысалы пандора да бар ол жерде, басқа да бар деген сияқты. Сағаты да бар, алтыны бар, алтын мен күмісі қатар жүреді деген сияқты. Осы сәнде осы бірге қатар тағу дұрыс дейді біреу, дұрыс емес дейді мысалы, сол жағынан айта кетіңіздерші тағы. Енді бұл да сән ғой. Енді бұл жаңағы айтқаныңыз алтын мен күмісті бірге үйлестіріп тағу, ол осы 1-2 жылдың тренді болып есептеледі. Иә, тағуға болады, өте әдемі көрінеді алтын мен күмісті. Бірақ енді ол барынша бәрін толтырып тағу деген сөз емес. Бірінші орында минимализм деген нәрсені ұмытпау қажет деп ойлаймын. Минимализм де ол да бір трендтің бір түрі. Минимализм де, иә? Минимализм тренді. Қарапайымдылық. Барынша қарапайым. Ал тек аксессуардан басқа, енді орамалды қыздарға
сырға, не, анау көп тағуға келе бермейді ғой. Сол үшін де басқа аксессуар ретінде бас киімдерді ұсынар едім. Берет болу мүмкін, шляпа болу мүмкін. Біздің жұма күн сайын эфирге шығатын қызымыз бар, Арайлым Жолдаспай деген. Солай әрдайым эфирде солай өзінің жаңағы басында әдемі несімен шығады. Таблетка дейміз ғой. Өте жарасымды, расымен де. Солай да әртүрлі сәнге келтіріп, қисын тапсаңыздар болды ғой ең басында. Енді бір байқап жүрмін, соңғы кезде жаңа сіз айтып қалдыңыз, қазір барлығы ыңғайлы енеді, өздерінен негізі көп жағдайда. Қарапайым және ыңғайлы. Мысалға қыздардың өзі қазір енді бір жаңағыдай сән қой қыздарымыз ғана болмаса, көбісі жаңағыдай каблуктан демалатын сияқты ма. Тіпті ұлдардың өзі костюмсімен аяқтарына кроссовка киеді деген сияқты. Қыздарда әдемі сәнді көйлек киіп алады. Бірақ аяғы кроссовка деген сияқты. Бұл қалай? Қазір бұл сәнге айналды ма? Әлде бұл бір жаңағыдай ыңғайлықтың жолы ма? Ол негізі барлығымен келе бере ме осы кроссовка деген нәрсе? Спорттық үлгідегі аяқ киімді барлық киіммен кие беру. Стильдік бағыттар бар ғой. Стильдік бағыттар, мысалы классика стилі бар дейміз. Преппи стилі бар дейміз. Стилистикада стильдер бағыттары әртүрлі, да? Мысалы жаңағы қазір Z поколение дейміз ғой, ондай 91-лердің стилі деген сияқты. Бұл әртүрлі стильдердің түрлері, да? Сол сияқты классикалық киіммен спорттық аяқ киім кию, ол да бір стильдің бір түріне жатады. Ол стиль мақұлданады, иә? Иә, спорт шик деп аталады. Болмаса, күнделікті кигенге casual стилі дейміз. Осындай әртүрлі стильдік бағыттарды күнделікті пайдалануға өте сондай жақсы. Сол себептен олай киюге болады. Ол керісінше образыңға ерекше стиль беріп, ерекше сән беріп тұрады. Одан кейін қоса кетерім, пандемия деген көп әсер етті ғой, енді қазақша айтқанда, ол кезде бәрі үйде отырды. Ешкім ана киімге ақша бөлген жоқ. Көп киіміміз келмей қалды көктемге дейін, пандемиядан кейін сөйтіп бөлінді ғой өмір деген. Иә, расымен де. Ол кезде бізге не керек болды, бізге кие салып ары бер. Базарға барып келесің, там білмеймін, магазинге тез тез тамақ аласың, азық түлікке ғана шыға алдық қой, той томалақ жоқ, иә, туған күн кеші жоқ, басқа да кештер жоқ деген сияқты. Той жоқ, иә. Иә, сол үшін меніңше кроссовкидің жаңа жай табан аяқ киімнің рөлі сол кезде қатты сәнге кірген сияқты, иә, содан әлі шыға алмай жатыр. Түсінікті. Енді сол ыңғайлы киіну үйден келініп отыр ғой енді барлығы. Иә, иә. Енді біздің жаңағы ұзын сонар деп аузымызды толтырып бастаған бір сағатымызда өте шықты. Иә, заңда санаулы минуттарымыз қалған екен. Енді осы біздің қазақ қыздарына, иә, жалпы бүгінгі таңда сол сәнді киінудің, стильді киінудің бір жолдарына қатысты жаңа толықтай түйіні дейміз ғой енді бүгінгі бағдарламаның, бір екі сөйлеммен сөйлемді жаңа қысқа қайырып бір түйіндеріңізді, кеңестеріңізді айтсаңыздар, сонымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Айтайын ба? Бастаймыз. Енді меніңше кез келген қыз баласына анау қымбат бағадағы сәнді көйлекке талпынып қажет жоқ сияқты. Енді арманыңыздағы көйлек болса, онда ақша жинап алуға болады. Бірақ қарапайым жаңағы базардан болсын, арзан магазиндер болсын, ол жерде де жақсы сападағы киімдерді таңдап алуға болады. Жаңа айдан айтқандай, кішкене ниетіңіз болса болды. Сосын анау мода сәнді екен, мынау сәнді екен деп бәрін үстіне киіп алу тоже болмайды бір жағынан. Мейліңше кішкене кеңдеу бір размер, мейліңше өзіңе жаңағы мысалы қара торы қыз болсаң ақшыл киін, ақшыл қыз болсаң қаралау кішкене патине киін деген сияқты. Өзіңіздің табиғатыңызға болмасаңызға байланысты. Иә, соны таңдап алсаңыз болды. Сол арқылы рахмет, ескереміз. Таңдасаңыз болады. Айдана ханым. Мен әрдайым өзім оқырмандарыма, қыздарыма айтам, мындай кеңесімді. Кез келген жаңа киім сатып алмас бұрын, жақсылап ойланыңыз, ол бір киіміңіз сіздің гардеробыңыздағы басқа үш киіммен үйлесу қажет киім дегенде. Сол себептен толтырып скидка. Және ол одан кейін киілмей қалып кетпеуі керек. Осындай айтайықшы, кейде бір қызығып алып аламыз да, сосын жай ілініп, бір күні бір сіңлімізге немесе бір көршінің қызына келіп жататын жағдай болады, иә. Бір гардеробты жасында тазартқан кезімізде. Көп рахмет, бір жақсы әңгіме болған сияқты, керекті бір мағлұматтарымызды алдық. Өзімде бір жақсы серік қалған сияқтымын. Сіздерге көп рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, Алла берекесін берсін. Әрдайым өсіп, қазақтың қыздары
қашанда ізденісте болып, қашанда биікте самғай беріңіздер. Құдай қаласа, сіздерді сол біздің отандық қана емес, шетелдік халықаралық деңгейде көретін күнге жетейік. Ал құрметті көрермендер, бір сағатымыз өте шыққан екен. Сіздермен бірге тікелей эфирде болған мен Маржан Садуақасова. Сәнді киініп, бәріміз әдемі болып жүре берейік. Келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.